Йоу, достар, бұл серияда там Шелзи мен Нубтың және де Бекзат үшеуінің аралдан шығуларына бір апта қалған кездегі қызықты күндер болатын. Иә, яғни, в общем, өте қызықты күн болды. Осы серия диск болып шықты. Енді көріп, лайк басып, там коммент жазып, тіркеліп кетіңдер, иә ма? Ой, ёптай. Сол енді, в общем, бұл серия өте қызықты болады енді, иә, в общем. Болды ма? Кірсейші, кетші, сөйлеп отырып қой. Азан болыпты ғой. Ой, ішім ауырған несі? Ана Бекзат әлі ұйықтап жатыр ма? Бекзат! Е, тұрсайшы. Қазір, қазір. Е, көтіңе Сәл, сәл теппей ұйықтай. тұрғанда тұр. Ей. Бекзат! Тұр, е, қазір тұрмасаң, онда шалбарыңды ашып қашам. А? Шалбарыңды ашып. Өйткені сен бұтыңда ешнәрсе жоқ қой. Е, бергенім. Ош, түс. Түс. Қойшы, сен ұрасың ғой. Жоқ, мен түсем, өлтіріп тастайсың. Шығуымызға бір апта қалды. Е, кешесе. Киімді ұрлап жүргеніне бір сағат болды, түс болған бауыздайын. Е, бұл киім емес, сен төсегің ғой. Бол, мақұл, ұрмаймын, кел, түс. Сен төсегің ғой. Ұрмаймын. Саған. Е, мұнда ұрма. Түсемін ғой. Жай түсем. Ей, иттің баласы, бері келейік. Е, шиком, мені ұстай алмай қалдың ғой. Ұсталым дедің ба? Ұмытып. Берге бол. Міне, сен тығылас. Бекзат. Не? Төсегім сасып кетті, тұрмайсың ба? Е, е. Кел енді. Разын кел. О, шиком, менімен шығамын дейсің ба? Е, кә, Беке онда. Беке, төсесің ба? Міне. Ау. Е, Челби, Челби. Е, тұрсайшы. Челби. Не тұрсың? Сасып тақамын. Не, не? Өзі тұрмай қойған. Сөйттім да, санынан зырк еткізгенім, аңырап кетті. Сөйтіп төсегімнің алдында далаға қарай қаштым. Күшті болды. Е, не ол, неғып көзің көгеріп тұр, құрсын, не? Аны жоқ, шатырдан томат жеген. Ей, красавчик, ну, а, ойбай, красавчик ма? Не ма? Е, не істейміз, ішіп пісіп кетті аралда, біраз жүреміз бе? Е, қойшы, ұйықтаймын. Е, бір апта қалды ғой, Челби. Ұйқы Е, Челби. бір күн қалды. Е, ар жағын айтпа, уф, айтпа, айтпа, Бекзат, е. Уф, мына тоқтатып болсын, біраз нәрсе айтайын деп тұр ғой, е? Ей, Жабай алдым. е, в общем, дастархан жасақ, құрсын, бір апта қалды дейді. Е, тоқтаңдар, бір апта қалғаннан, бір апта қалды, шыққаннан кейін не істейміз? Білмеймін. Е, давай бір бизнес ашайық. Ну, Е. ну, сен ана сен дастан гүл. Е, давай. Саған гүлде киім әкеліп. Е, мен бір, менде бір жоспар бар. Е, давай Бекзаттың үйіне барайық, Бекзат бай емес па? Ата анасы бар да? Е, сендерге бір нәрсе айтайыншы. Давай, көше төртей шығаратын завод саламыз. Екі. Е, бауыр, прикинь. Прицел болған. Е, чайна жоқ. Е, қойшы. Қысқа. Ой, Жібер, құрсын, е. Ой, анаң. Е, е, салют жарып отырық қой. Мә, Салют? Иә. Мә, ана диск жарылады, мә. Ой, өйке, чөр, салюттен жарылмайды да. Вау, мына диск болыпты да. Е, Еба. өзің ғой так. Е, енді не ғой, е, ну бе, енді сен менің жақын досымсың ғой, не дегенмен. Там бір, енді құттай кезімізден бомж болдық да. Не, бомж бол, бомж. Тек аузыңа тық қойып. Не болды? Тоқташы. Сен біз бұл біз саған шынымыз, саған шынымызды айтайық та. Біздер негізі бомж едік, сол біреу бір банк тонадық, енді банктің бәрін қопарып тастадық. Сосын Айтып екі тастадыңдар ғой енді сендер. екеумізге там не істеді ғой, не еді аты, осындай жаза берді, аралда өмір сүресіңдер деп. Енді осыдан шыққаннан кейін сен бізді не істейтін шығарсың да, көтеретін шығарсың да, енді досымызсың ғой. Тенте. Бугатти әперемін. Екі кетші, родной. Жеті тамақтан ей. Давай тамақ жегізден, дікін дікін дікін. Е, роднойлар, маған қарасаңдаршы. Роднойлар, маған қараңдар, ей. Дүкін, Бұл жүру керек қой. Ана аспанға барып жарылады күшті. Бір келер новый. Көтіне салют тығып жіберсең, ойбай, менде е, енді осы күлкі әдет болып бара жатыр, ха, базар жоқ. Е, құтты болсын, е, в общем, жуыңдар, е. Е, Е, мен үйге кеттім, ха, мамама айтып беремін. Ана ұстаңдар, мамасы. Кете барайын, Челби, кете. жыламашы. Е, мен арақ ішіп алдым, е, кете барайын, кете. Кытай! Кетпалай, жоғалай, кытай! Ну, кіре жоқ. Не жылап кетіп қалды анау ей. Е, ол күнде жылайды ғой, сен байқамайсың ба? Жоқ. Түнде тығылып ішеді ғой. А, кеттік екеуміз сәлет жарайық алдында. Е, давай торт жеп алайық, тортта артылған бар ғой. Давай, давай, тасып қояйық. О, мен тауысып қойдым. Кеттік ал сәлет жарайық. Сәлет атамыз ба? Сенікі өзіңе ұқсаған жарымайды ғой. Атам. Нуб жармады. Осылайша, достар, там бана басында айтып өткендей, осындай бір кереметтей видео болып шықты. Енді бұл бомждардың өмірі ғой, не дегенмен бомждардың қуанышты күні. Қолдарынан келгенше өз жазаларын өтеді. Енді уақыты да келіп қалды. Там келесі видео осы аралдан шыққанда не істейік, яғни не жоспар, не план құрайық, қандай серия шығарайық? Сендер идея тастаңдар, қандай идея көп болады, там соны түсіремін. В общем, сол.